Бангладеште соңғы екі күн ішінде 22 адамға жай түсіп жан тапсырды. Найзағай ойнаған сәтте олар егістік алқапта жұмыс істеп жүрген. Айта кеткен жөн, қазір елде нөсер толас таппай тұр. Шелектеп құйған жауын соңы су тасқыны мен лай көшкініне ұласқан. Табиғи апат салдарынан өткен аптада 150-ден астам адам опат болды. Үй жайын тастап эвакуацияланған 2,5 мың тұрғын әлі күнге уақытша орталықты паналап жүр. Ал мамандардың болжамы көңіл көншітпей тұр, олар нөсердің таяу арада толастайтын түрі жоқ дейді. Әдетте маусымда басталатын жауын-шашын маусымы мұнда қыркүйекке дейін жалғасады.